қандай тәтті, а? Ой, сәлем-сәлем, достар, қалдарың қалай? Көңілдерің жақсы ма? Достар, мереке жақындаған сайын сыйлықтар көп алып, тәттілерге әбден тойып жүрген шығарсыңдар, я? Маған шоколад жеген қатты ұнайды. Сендерге ше? Сендерге де ұнаса, маған хабарласып, өздерінің жақсы көретін тәттілерін жайлы айтып беріңдерші. Ол үшін 95-55-88, 95-55-99 нөміріне хабарласыңдар, сендердің қоңырауларыңды күтемін. Ал мынау шоколадымды мен қойып қояйын, бағдарламам аяқталғаннан кейін жейтін боламын. Қолма. Бүгінгі ойымызды бастаймыз, достар. Тағы да нөмірді қайталап өтейін. Біздің байланыс телефонымыз 95-55-88, 95-55-99. Экранының төмен қарай қарасаңдар көрініп тұр, ә? Телефон номері. Мұқият болыңдар. Астана қаласының коды 71-72. Мәссаған, мінекей, бізге хабарласқан досымыз бар екен. Қабылдайық. Алло? Алло, сәлем, достым. Сен байланыстасың. Ақ сандық, көк сандық бағдарламасына хабарласқан қай досымыз екен? Алло? Алло? Сәлем, сәлем. Есімің кім? Яна. Жасың нешеде? 9-да. Қай өңірден хабарласып тұрмыз? Алматыдан. Алматыдан. Яна, саған қандай тәттілер ұнайды? Көп деген. Көп деген, олардың түрлері де бар, ия? Әсіресе қай түрі ұнайды саған? Шоколад. Шоколад, қара шоколад, иә? Иә. Жақсы, жақсы. Бәрекелді жарайсың, Диана. Ал, Диана, жақын арада жаңа жыл мерекесі жақындап келе жатыр, иә? Қандай жоспарларың бар, жаңа жылды кіммен қарсы аласың? Достармен бірге аққаларыппен. Достармен бірге аққала жасайсың, иә? Демек, жаңа жыл басталғанда далаға шығып аққала жасайсыңдар достармен. Солай ма? Иә. Бәрекелді. Өткен бағдарламамыздың бірінде аққала жайлы қызықты мәліметтер айттық, иә? Және де оның мұрнын, аузын, адамдар әртүрлі нәрседен жасайды екен, е? Сендер неден жасайсыңдар? Біз мұрнын сәбізден жасаймыз. Сәбізден жасайсыңдар, я көзін? Көмірден. Көмірден. Неге көмірден, неге сәбізден? Қалай ойлайсың, Диана? Себебі, я? Аққаланың көзі қара болады. Көзі қара болады. Мәссаған, аққаланың көзі қара болады екен, е? Жарайды, мен де түсіндім сенің ойыңды. Бәрекелді, енді ойымызды бастайық, Диана. Сонымен қай сандықты таңдаймыз? Ақ сандық. Ақ сандықты. Жақсы, ақ сандықты ашып, Диананың тапсырмасын аламыз. Сонымен бізде бірінші тапсырма ол әрине мақал мәтелді жалғастыру керек, Диана. Мақал мәтелдерді көп жатқа білеміз бе? Иә. Жақсы, қазір байқап көреміз. Сонымен бастаймыз, кеттік. Ай ортақ, күн ортақ. Жалғасы, ай ортақ, күн ортақ. Оттан ортақ. Қалай? Оттан ортақ. Ай ортақ, күн ортақ. Жақсы. Қалай болады? Оттан ортақ. Жақсы ортақ болады, е? Жарай, сенің жауабыңды қабылдаймын, бірақ келесі тапсырмада мұқият болайық. Келесі тапсырма бізде жұмбақ. Сонымен кеттік. Жеті бауыр туыспыз, атымыз өзге демесін. Жұмған жұдырық ұлыспыз. Сонымен? Кеттік, сонымен, Диана? Жеті бауыр туыспыз. Атымыз өзге демесің, жұмған жұдырық ұлыспыз. Я. Жеті шелпек? Қалай? Жеті шелпек? Жеті шелпек деп ойлайсың, я? Жарайды, сен аздап тағда ойланауға, мен саған уақыт берейін, я? Сәл-сәл ойланайық. Мен тағда бір тоқып шығайын. Жеті бауыр туыспыз, атымыз өзге демесін, жұмған жұдырық ұлыспыз дейді. Иә? Сонымен, жеті бауыр туыспыз, атымыз өзге демесін, жұмған жұдырық ұлыспыз. Иә? Сонымен, Диана, үшкен санаймын. Бір, екі, үш. Сонымен, Диана, сенің жауабың? Диана? Ау. Жауабың бар ма? Жоқ. Диана да жауап жоқ екен. Бізде бұл жұмбақтың дұрыс жауабы аптаның жеті күні болатын. Я, Диана, бұл жұмбақты есіне сақтап ал. Мектепке барғанда достармен аулада бөлісесің, е? Хабарласқаныңа рахмет, әзірге сау бол.
Достар, ойымызды жалғастырамыз. Біздің байланыс телефонымыз 95-55-88, 95-55-99. Астана қаласының коды 71-72. Достар, бүгін бізде тәттілер жайлы қызықты мәліметтер, е? Тәттілер демекші, олардың пайдалысы да болады, зияны да болады. Мен солардың зиянынан бастайын. Зияндардың қатарына мармелад, шайна витін сағыздар, леденцилар жатады екен, е, достар. Ал қара шоколадтың құрамында өте пайдалы нәрселер өте көп. Адамның ағзасына керекті дәрумендер бар, е. Жақсы, ойымызды жалғастырайық. Ары қарай мәліметті мен сізге тағы да айтып беремін. Қазір ортаға қонағымызды шақырып, оның қандай тәттілерді жақсы көретінін сұрайық, е. Келе ғой. Сәлем, сәлем. Ортаға тұра ғой. Есімің кім? Тоғжан. Тоғжан, маған жақын тұр. Менен қорқып тұрған секілдісің. Көңіл күйіміз қалай? Жақсы ма? Жақсы. Ойынға бүгін дайынбыз ба? Дайын. Жақсы. Ойынымызды ойнамай, бастамай тұрып, дауысымызды шығарып, тақпағымызды айтып, көңіл күйімізді көтеріп алайық, е? Тоғжан. Жақсы. Ал бүгін қандай өнерден алып келдің? Өлең. Өлең. Ән айтасың, е, демек? Жақсы. Айтып бере ғой, біз тыңдайық. Айта ғой. Қане достар, тұрмайық, қарсы алайық жыл басын. Қызықтан бос қалмайық, шықша жыры самғасын. Ал достарым келіңдер, келді аяз атамыз. Биге бөліп беріңдер, шықша жырын айтамыз. Шықша жырын айтамыз. Бәрекелі, жарайсың, Тоғжан. Тоғжан, біз достарымызға қарап ойнайық, жарай ма? Келістік қой, е? Сонымен қай сандықты таңдаймыз? Ақ сандық. Ақ сандық. Тамаша, Тоғжанның таңдауы ақ сандық болды. Тапсырманы алып, ойнымызды бастайық. Сонымен бізде бірінші тапсырма ол мақал мәтелді жалғастыру керек. Кеттік, мен бастаймын, ал Тоғжан жалғастырады. Сонымен жақсы кісі текшіл? Жаман кісі кекшіл. Жаман кісі кекшіл. Дұрыс айтасың, жарайсың. Келесі тапсырма жұмбақ. Кеттік. Ешкімде жемейді, тәтті екен демейді, сарғайып, піседі, үзіліп түседі. Жапырақ. Жапырақ, мәссаған. Дұрыс айтасың, Тоғжан. Бірден ойламасын жауап берді. Енді кеттік соңғы тапсырма жаңылпаш. Жаңылпашқа дайымыз ғой, е? Егер де осы тапсырмадан сүрінбей өтсең, жеңімпаз атанасың, жарай ма? Кеттік. Кеттік, мен оқимын, екі рет оқып беремін, е? Сосын сен қайталайсың. Бұл бұл піл, бұл бір ірі піл. Тағы да бір қайталаймын. Бұл бұл піл, бұл бір ірі піл. Бұл бір піл, бұл бір піл. Жоқ, мен тіл деген жоқпын ғой. Бұл бұл піл, бұл бір ірі піл. Бұл бұл піл. Иә. Бұл бір? Бұл бір ірі? Ірі. Не болады? Піл. Піл, иә. Енді осыны тезірек айтамыз, иә? Кеттік. Бұл бір ірі піл. Бұл бір ірі піл. Бұл бұл піл. Бұл бұл піл. Бұл бір. Бұл бір піл. Жоқ, Тоғжан, мен сенің жауабыңды қабылдай алмаймын. Жаңылпашты тез мүдірмей айту керек. Ал сен қателесіп қалдың, е? Сөздерінде қателесіп кеттің. Жаңайды көңіл күйіңді түсірме, мен бір рет оқып берейін. Ал сен есіңде сақтап ал. Келістік қой. Кеттік. Бұл бұл піл, бұл бір ірі піл болатын. Піл деген үлкен болады ғой, е, ол. Біз піл туралы айтып жатамыз бұл жерде, е, жаңылпашта. Жақсы, мен саған қаза сыйлығымды берейін. Сонымен Тоғжанның сыйлығы қандай болады екен? Қандай керемет қуыршақ, Тоғжан. Мінекей қабыл ала ғой. Рахмет бізге. Бірге-бірге ақ сандық көк сандыққа келіп тұр. Сені күтеміз. Сау бол! Сау бол! Ал достар, ойымызды жалғастырамыз. Біздің байланыс телефонымыз 95-55-88, 95-55-99 нөмірі. Астана қаласының коды 71-72. Достар, хабарласыңдар, сендердің жеңімпаз атануға мүмкіндіктерің бар. Бүгінгі тақырып бізде тәттілер жайлы болып жатыр, е, достар. Тәттілердің пайдалысы да бар екен. Олардың пайдалысының ішінде әсіресе зефир жатады, е. Зефирдің құрамында калорий өте аз болады, алайда оның құрамында адамның денесіне бұлшықетін қатайтатын темір, фосфор, ақуыз секті элементтер бар екен, достар. Ал қара шоколадтың сүтті шоколадтан калориясы аз болғанменен адамның беретін дәрумендер
пайдалы нәрселер өте көп екен. Мысалы, антиоксиданттар, флавианттар, дәрумендер, кальций, темір, магний. Осылардың барлығы қарашықағаттың құрамында бар екен. Мәссаған достар, бізге қарашықағатты жиі-жиі жеп тұру керек секілді. Пайдалы тәттілерінің тізімін мен ойыннан кейін жалғастыратын боламын. Ал қазір қоңырау қабылдайық. Алло? Алло? Сәлем, сәлем! Есімің кім? Фатима. Фатима, жасың нешеде? Алты жарымда. Алты жарымда, алты жарымда. Жетіде әлде алтыда? Алтыда. Фатима, алты жарымда, е? Жетіге қашан толасың? Ақпанның төрті. Қалай? Ақпанның төрті. Ақпанның төрті, жақсы. Аз ғана уақыт қалды тұғы, е, Фатима? Асыға күтіп жүрген шығарсың, е? Фатима, ал Фатима, туға күнінде қандай тәттілерді жейсің, қандай тәттілерді жегенді жақсы көресің? Торт. Торт, әрине туға күнінде тортсыз өтпейді, туға күн. Я, жақсы, торт жейді екенсің, е? Тамаша, ал Фатима, бізге қандай өнерің бар? Бізге бір өнеріңді көрсетші? Ән айтамыз ба? Әлде тақпақ айтамыз ба? Тақпақ, жақсы. Ох, бере ғой. Фатиманың тақпағын тыңдайық, достар. Арыс қандай айбатты, арыстар қайратты, қандай күшті қанатты. Мен арыстарға сүйемін. Жас қырандай балапан, жайып қанат ұмтылы. Көз дегені, көз бас, бер ұстан. Мен жастарға сенемін. Жарайсың, Фатима. Мағжан Жұманбай фатамыздың керемет өлең оқып бердің. Тамаша. Ал енді ойымызды бастайық. Сонымен қай сандықты таңдаймыз, Фатима? Көк. Көк сандықты, жарайды. Бүгінгі бағдарламада көк сандықты алғаш рет ашуым. Сонымен кеттік. Фатиманың тапсырмасы. Ия, бізде бірінші тапсырма ол. Мақал мәтелді жалғастыру керек. Сонымен мен басын оқимын, ал сен әрі-ғарай жалғастырасың, Фатима. Мұқият бола ғой, мен оқимын. Ағаш тамырымен... Ағаш тамырымен... Жалғасы қалай болады? Ағаш тамырымен... Адам... Адам кіммен мұқты? Досымен. Қалай? Досымен. Досымен мұқты. Бәрекелді, жарайсың. Ағаш тамырымен адам досымен мұқты, е, Фатима? Керемет. Осы мақалды есте сақтап алайық. Жалғастырамыз енді жұмбақ. Ұзақор бұғып жатыр, сақалы шығып жатыр. Ұзақор бұғып жатыр, сақалы шығып жатыр дейді. Қызық жұмбақ, е? Сонымен, Фатима, қалай ойлайсың? Қайтала жүрейін. Соңғы рет мұқият тыңдай ғой. Ұзақор бұғып жатыр, сақалы шығып жатыр. Е? Фатима, бұл не болды екен? Фатима, жауабың бар ма? Ішке едің санаймын. Бір, екі. Аяз. Аяз деп ойлайсың. Жақсы, сенің жауабыңды қабылдайын, бірақ бұл бізде пияз болатын. Яғни сенің жауабың дұрыс емес. Фатима, көңіліңді түсірме, хабарласқаныңа рахмет. Келесі бағдарламалар сенің қоңырауыңды күтеміз. Жеңімпаз атанасың деген үмітіңді үзбе. Сау бола ғой. Ал достар, ойымызды жалғастырамыз. Бізге қонаққа келген досымыз бар екен, ортаға шақырып, онымен танысайық. Келе ғой. Сәлем, сәлем. Сәлем. Есімің кім? Али Мұрат. Али Мұрат, жасың нешеде? Сегізде. Көңіліңіз қалай? Жақсы. Жақсы. Али Мұрат, бүгін бізде тәтті жайлы тақырып болып жатыр, е? Сенің қандай жақсы көресің? Қандай тәттілерді ұнатасың? Мен шоколадты ұнатамын. Шоколадты ұнатасың, е? Қай түрін? Қара шоколадты. Қара шоколад, дұрыс айтасың. Қара шоколадтың құрамында бізге керек пайдалы заттар өте көп екен, е? Бәрекелді, ал бүгін қандай өнер дайындап келдік? Мұқағали Мақатаев атамыздың отан туралы өлеңін жаттап келдім. Мәссаған, жақсы тыңдайық. Айта ғой. Мен оның түнін сүйем, күнін сүйем, ағынды өзен асқартау гүлін сүйем. Мен оның қасиетті тілін сүйем, мен оның құдіретті үнін сүйем. Бар жандығы, мен оның құдіретті тілін сүйем. Бар жандығын сүйемін қыбырлаған,
бәр маған отан деп сыбырлаған. Жаным менің кеудемді жарып шықты, бұз торғайы болының шырылдаған. Отан, отан бәрінен бейге кен, мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Бәрекелі жарайсың, керемет бізге тақпағын орындап бердің, ә? Тамаша, енді осында күшті көңілгеменен ойымызды бастайық. Сонымен қай сандықты таңдаймыз? Көк. Көк сандық, жақсы. Көк сандықты ашып, тапсырманы аламыз. Сонымен бізде тапсырма қолыма түсті, ойымызды бастайық. Бірінші тапсырма әрине мақал мәтелді жалғастыру керек. Сонымен кеттік. Басыңа іс түскенде жақсы көмектесер? Жаман күліп кетер. Жаман күліп кетер, мәссаған. Дұрыс. Жарайсың. Қорытында бір ұпай. Бірінші тапсырмадан сүрінбей өттік. Келесі тапсырма жұмбақ. Үстіндегі көйлегі түрлі түстіне керек. Қызықтырар көргенді. Мұның аты? Жолбарыс. Мұның аты жолбарыс. Я, расымен де, достар. Сен үдірмей бірден ойланбастан жауап бердің ғой. Керемет. Жарайсың. Соңғы тапсырма жаңылпашты көрегенді. Кеттік. Мен екі рет оқып беремін, сосын сен қайталайсың. Іске тіл ілесе алады, тілге іс ілесе алмайды. Тағы да бір рет қайталаймын. Іске тіл ілесе алады, тілге іс ілесе алмайды. Іске тіл ілесе алады, тілге іс ілесе алмайды. Мәссаған, жарайсың, бәрекелді, әкелбесті. Үш тапсырмадан мүдірмей сүрінбей өтіп, жеңімпаз атандың, бәрекелді. Көк сандықты ашып, тезірек сенің сыйлығыңды алайық, е? Қазір. Мен көк сандықты ашайын, Али Мұраттың сыйлығын алайын. Керемет, мінекі шахмат ойындар қабыл ала ғой. Рахмет. Үйге барғанда достарыңмен шахмат ойын ойнаңдар, жарай ма? Бізге қонаққа келіп тұр, сау бол! Сау бол. Достар, достар, ойымыз тамаша өтті де, бізге қонаққа келіп, Али Мұрат жеңімпаз атанып өзін сыйлығын алып кетті. Сендерінде мүмкіндіктерің бар, ол үшін 95-55-88, 95-55-99 нөміріне хабарласыңдар, достар. Сендердің қоңырауларында асыға күтемін. Достар, достар, бізге хабарласқан досымыз бар екен, қабылдайық. Алло? Алло, бізбен кім байланыста екен? Ақ сандық пен көк сандықтың ішіндегі тапсырмаларды кім орындап жеңімпаз атанар екен? Қазір білеміз, танысамыз. Алло? Алло. Сәлем, сәлем. Есімің кім? Аяулым. Жасың нешеде? Онда. Онда. Аяулым, ойынға дайынсың ба? Иә. Бастайық. Сонымен қай сандықты таңдаймыз? Ақ сандық. Ақ сандық. Жақсы. Аяулымның таңдауы ақ сандық болды. Тапсырманы алайық. Сонымен, аяулым, бізде әрине бірінші тапсырма ол мақал мәтелді жалғастыру керек. Кеттік. Биікке шықсаң көзің ашылады. Жалғасы? Биікке шықсаң көзің ашылады. Жақсымен? Оқысаң зейінің ашылады. Жоқ, жақсымен сөйлессең? Жақсымен сөйлессең? Менің ашылады. Қалай? Менің ашылады. Жоқ, зейнің емес, зейнің емес. Мен дұрыс нұсқасын оқиын, ал сен тыңдай ғой, аяулым, е? Биікке шықсаң көзің ашылады, жақсымен сөйлессең көңілің ашылады екен, е? Аяулым, осы мақал мәтелді жаттап алайық. Келесі бағдарламада бізге хабарлас. Аяулым, бүгінгі біздің тақырыбымыз тәттілер жайлы болатын, е? Саған қандай тәттілер ұнайды? Қара шоколадты тәтті. Қара шоколадты тәтті, дұрыс айтасың. Оның құрамында пайдалы дәрумендер өте көп, е? Бізге хабарласқан қонақ келген достарымыздың барлығына қара шоколад ұнайды екен. Жақсы, бірақ достар естерінде болсын, тәттіні көп жеуге болмайды. Ол біздің тісімізге зиянын тигізеді, е? Жарай ма? Сондықтан тәттіні көп жемеңдер. Достар, бізге берген уақыт осымен аяқталды. 20 минут қалай өтіп кеткенін байқамай да қалдың. Бүгін тәттілер жайлы көп мәліметтер айттық, е? Оның пайдалысы да бар, зияны да бар екенін білдік. Пайдалылары ол қара шоколад, олардың құрамында көптеген дәрумендер біздің ағзамызға керек екен, е, достар. Алайда тәттілерді көп жеуге болмайды, ол біздің тісімізге зиян. Ал бүгінгі біздің ойынға қатысып жеңімпаз атанған Али Мұрат, сені жеңісімен құттықтаймын, жарайсың. Ал хабарласқан достарым, сендерді келесі бағдарламаларда тағы да күтемін. Міндетті түрде жеңімпаз атанасыңдар деген үміттерімді үзбеңдер. Келесі бағдарламада кездескенше сау болыңдар!